Армыстар, құрметті көрермен қауым, біз Абайдың 175 жылдығына байланысты хакімнің артына қалдырған трактат ғақылиясын, 45 ғақылиясын талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған біз. Әрине, қазақтың бір аталы сөзі бар, домбыра шанағына қарай сөйлейді деген секілді. Біз білмегеніміз үшін әрине ұяттымыз десек те, қазақ өнерге әркімнің ақпар таласы деген ұғым болғандықтан Абайға кез келген қазақтың Абай қақында Абайды тану, қазақтың өзін тану, болмысын тану деп түсінетін болсақ, Абай туралы сөз айту әрбір қазақтың еншісіндегі шаруа ғой деп есептеймін. Ал біз сол еншінің негізінде бүгін әрі қарай сөзімізді жалғамақ ниеттеміз. 40-шы сөзге келіп жеткен жайымыз бар. Бұл қақылияны талдасатын белгілі әдебиеттанушы, философия ғылымдарының магистрі Сәрсенбек Бақыт. Сәке, енді алдын қара сөзді білесіз, біз дәстүр бойынша оқимыз да, ары қарай өз ойымызды бүгінгі қоғаммен, бүгінгі жағдаятпен, уақытпен шендестіре отырып талдаймыз. 40-шы қара сөз қателеспесем 21 сұрақ қояды ау деймін. Иә, иә. 21 сұрақтың төңірегінде қойылған дүние. Біз соның 1-4-ін оны оқиық та, қарай ойымызды айтайық. 40-шы қара сөз. Зинхар, сендерден бір сұрайын деп жүрген ісім бар. Көп кісі досым жетілсе екен демейді. Жоқ, мынау баспасын, мына жерде екен. Осы біздің қазақтың өлген кісінде жаманы жоқ, тірі кісінің жамандауынан аманы жоқ болады. Қалай? Қайратқа айтқан шалмен жастың бәрі бітім қылады. Шалдар өз-өзі көп құрбыдан айырылып азайып отырса, бір-бірімен бірінің бітім қылмайтыны қалай? Негізі дұрысы абзалы бір-бір сөзден талдағанымыз дұрыс секілді, өйткені бір-бір сұрақ болады екенбіз. Иә, иә. Жалпы мына Сәке өзі Абай бұл жерде қарап отырсаңыз, 21 сұрақ қойып отыр екен. Не десек те Канттың айтатын сөзі бар ғой. Ақылды сұрақ қою дейді. Ақыл сұрақ қоя білудің өзі ақылды жауап алудың алғашқы шарттары дейді. Негізді емес дейді. Абай бұл жерде қалай болғанда да 21 сұрақты қою арқылы қазақты есейту мәселесі. Өз-өзіне үңілу мәселесі, катарсис мәселесі, өзінің мініне өз жолықтыру мәселесі осы 21 сұрақ 21 жерден қойылған айна секілді, өз-өзіңмен беттестіру мәселесі секілді. Осы сұрақты мен сен беттеш, сенің айналып жүріп, қашып жүрген мінің осы ғой дейді. Ал енді жалпы сұрақ қойың мәселесі, не десек те, оның рухани шәкірті болған Шәкәрімде де бар мәселе. Мысалы, Шәкәрім, өзіңіз білесіз, Айхап газетінде 5 сұрақты қойады. Ақылдыларға, оқығандар, білімділерге 5 сауал деген қателеспесем солай болу керек, білімділерге 5 сауал дейді. Ол 5 сауалда өте бір метафизикалық тұрғана адамның жалпы болмысын анықтайды. Осы 5 сауалдың төңірегінде адам ойланып жүретін болса, жай адам емес екендігі. Яғни адамдық статусы бар адам деген. Сондықтан өзіңіз білесіз, ол 5 сауалдың бірі Алланың адамды жаратудағы мақсаты қандай, екіншісі тіршілік не үшін жаратылды, өлгеннен соң не болады, жалпы өлімнен кейін не болады, ахуал қалай болады деген сұрақты. Сосын төртіншісі ең жақсы адам кім? Қандай ізгілікті адам дегеніміз кім? Сосын заман осылай оңып бара жатса да, арға қарай жылжып, жақсылыққа қарай жылжып бара жатса да, осы шынымен заман өзі түзеліп бара жатыр ма, жоқ деп бұзылып бара жатыр ма деген 5 сауалды қояды. Гамлет сұрақ па, Гамлет сұрақ. Бірақ осы 5 сұраққа қазірде ешкім қазірде қойыла беретін сұрақ қой. Адам барда, адамзат барда, өмір барда бұл қойыла беретін сұрақ. Осы 5 сұрақ қою арқылы біз Шәкәрімнің қалай болғанда қазақты есейтпек мәселесі, ірі сұрақтың төңірегінде ойлану мәселесіне қарай шақырып отырғандығын көріп отырмыз. Әйтеу, адамның ойын, тағдыс Канттың айтатын сөз бар, адам ойлағанды доғарғанда бірден маймылға айналады деген. Осы қалай болғанда ойлау мәселесінде, ойлау жүлгесінде, тура осы секілді 21 сұрақты оның рухани ұстазы Абайда қойып отыр бізге. Солай ғой. Иә, иә. Енді философтардың айтатыны бар, Алла сұрақ дейді кейде, адам жауап дейді. Бізге осы жауап берсек, біздің мәніміз анықталады деген сөз ғой.
Bu da tıptı ülken sürak koyulup otur biz 21'in sürakın. Sonun içinde de zinhar senderden sürayın deyip jürgen isim bar deyip evveli. Siz ben bizge koyup otkan sekildi. Odan bir atta 2 asır ötse de 175 yılı ötse de abaydın tuğanda. O sürakların siz ben bir cevap verimizge tuğra gelip koyup otur. Osu bizden Kazak'tan koyulgan kısının jamanı jok, tırı kısının jamanı odan amanı jok bulatındığı kalay deydi koy. Мен қояйын енді абайдың атына саған. Енді өте ауыр сұрақ. Жалпы біздің қазақтың бор жусан болмысына қайдан келіп сіңгенін білмеймін. Осы бір дерт сіңді. Барымызды бағамдамайтын, өліп қалғаннан кейін жарықтығым ай деп жылайтын дерт қой. Абайдың да күйіндіріп отырған нәрсе осы. Бұл өзі жалпы ғибрат аларлық адам үшін өмірінің соңына дейін кететін сұрақ. Мен өз кімді мақтап жүрмін, кімді даттап жүрмін? Қарасақ біз тәуелсіздіктен кейінгі 30 жылда негізінен өлгендерді мақтаумен ғана өмір сүріп жатыр екенбіз. Пәленбай жылдығы деп. Абайдың 150 жылдығын әлемдік деңгейде өткіздік. Міне жарты ширек ғасыр салып 175-тігіне келіп отырмыз. Бірақ сонда біз Абайдың осы мәселесінен құтыла алмай жатырмыз да, көрдіңіз бе? Айланып айланып Абайды мақтай береміз. Бірақ Абай мынаны айтып еді ғой, мен осыдан тыйлайын, мынаны айтып еді ғой, мынаны жетілдір деп еді ғой, осыдан жетілдірейін деген әңгіме жоқ бұл. Бізді сәке осы жерде сөзіңізді бұздықтай отырайын. Неге бізде бір кез келген қазір қолына қалам ұстаған бір адамның болсын автосугестия деген бір ұғым бар ғылымда, ол өз-өзін алдарқату деген ұғым бар. Бұл бізге тіпті классикалық тұрғыда сіңіп кәдімгі абсолютті норма ретінде бір жағдайға айналатқан бір шындық бар. Біздің санамызда да енді қолымызда қалам алып жүрген адам ретінде жалпы бұл былай нәрсе. Мысалы, менің қазір атым шықпайды. Мен бәрібір жұрт бәрін мойындамайды. Қазір бәрібір менің сөзімді бір шығана шыға қоймайды. Бірақ мен ертең болады, мен өлген күні, жаңа менің шексіздігімнің, менің мадағымның күні туады деп. Менің өлген күнім менің сол мадағымның бірінші туған күні деген секілді, басталатын күні деген секілді біз бір шындықты кәдімгідей. Осыны кез келген қазақ қаламгерлерінде бар ұғым болуы мүмкін. Демек, мен қазір танылмаймын. Менің танылуым бұдан о дүниеде кейін болады шығар. Сол кезде менің атыма музей болады, маған берілмеген жаңа шен шекпен, маған жасалмаған ғизатпен құрмет, мен өлгеннен кейін. Мен сонда бір уыс топырақтың астында сонда бір ахаттанып жатады екенмін да соны. Деген секілді нәрсе бар бізде. Мысалы енді ол кешегі алып қарағайдай болып жүрген Мұқағалиға да бұл тіпті оны біз осы нәрсені тіпті мойындайтын жұматайлардың мойындайтын да бір инерциялық хәлі болды. Жаңағы Төлеген мен Мұқағалиға қонбаған бақ маған қайдан қонсын деген секілді. Тіпті біз іштей өзімізді де мойындау секілді. Енді осы нәрсе не нәрсе өзі? Жалпы бізде осы өзің талант дегеніңді білесің, бірақ талантыңа сай нәтиже көру, жақсылығын көру о дүниеде болады деген не нәрсе өзі? Осы ұғым әлі күнге дейін бар. Және солай болып та келе жатқан ұғым. Енді сол Мұқағалидың өмірі көрген түс емес, ол реалды өмірде болған адам ғой. Оның керемет өлеңдері жазғандан, ол өлгеннен кейін жазған жоқ қой. Сол кезде жазды. Бірақ неге өлгеннен кейін болып жатыр? Жаңағы қазақтың жаманы жоқ. Иә. Ал өлгеннен кейін одан артық тағы жоқ деген ұғымдардың бар. Осы біздің осындай бір нәрсені мойындауымыз, осы ұғымды мойындауымыз өзі қайдан келген нәрсе? Не нәрсе білесің? Бұл өзі бір жағы бастауы терең, бұл діни фанатизмнен пайда болған болуы мүмкін. Жақсының барлығы қорғызының барлығы ан жақта дейтін. Екіншісі, осы отарлық сана бізге барымызды бағамдайтын күйден айырды. Екінші себеп. Осы себептер қосылып келді бар емес пе? Біз қасымызда жүрген таулардың биіктігін байқалмайды деген өзі бұзылмайтын заң қабылдап алдық ішімізде. Негізі оны байқауға болады. Оны байқауға болатындығын мына ғылымы мен атоздырған жұрттар дәлелдеп жатыр. Тірісінде осы ол адамның кім екендігін дәлелдеп көрсетіп. Ал бізде де оны істеуге болады ғой. Бірақ біз жаңағындай өзімізше қабылдап алған ақиқаттардан шыға алмаймыз да. Өзімізше қабылдап алған ақиқаттардан. Мына сәке шындығына келгенде адам өзінің нәтижесін тірісінде көргенге жетері жоқ. Ол дүниеден кейінгі шаруаны мен де білмеймін, сен де білмеймін. Өйткені оның көз көріп қол ұстап тұрған шаруа емес, ол иланым ғана. Ол нанымы ғана, иланым ғана. Бірақ ол жерде барып келіп, әй сеніңдер, көріңдердің ешкім жоқ. Тек соған сананың илануы ғана бар.
Ал қалай болғанда біздің екеуміздің қазір сөйлесіп отырғанымыз реалды өмір. Не десекте біз екеуміз түс көріп отырғанымыз жоқпыз, шын өмір. Шын өмірде кез келген нәрсе шын болса екен болғаны дұрыс. Мысалы мына әлеуметтанушылар қалай болғанда позитивті көңіл күйдің адамның өмірін ұзартатындығын дәлелдеген. Мысалы айтайық, Нобель сыйлығының енді мысалы қаламгерлік қарымы бар, әлеуеті тең, тіпті керемет адамдар болады ғой, тепе-тең деңгейде мысалы Мағауин мен Әбіш Кекілбаев деген секілді мысалы. Бір жазудағы бірінен бір өтетін бір адамдар болады ғой, тепе-тең деңгейде, бірін кемсіткенмен екеуінің түзеуінгі бір жерде тұратын, ақыл ойда бір уақыттың белгілі тұратын бір адамдар болады. Бірақ біреу алып кетсе де, біреу алып кетпесе де тел қоңыр секілді. Бірақ енді сыйлық жалғыз болғандықтан соның біреу ғана алады. Соған байланысты енді Нобельде лайықты адамдар көп болды. Алғандар да лайық, алмай қалғандар да болды. Мысалы деген секілді нәрселер болды ғой енді. Бірақ сол алған адамдар мен алмаған адамдардың екеуі де ұсынып сол өтпей қалған адамдар мен тек әлеуметтік тұрғыдан зерттеу жүргізген кезде алған адамның алмаған адамнан 15 пен 17 жыл, 20 жылдың аралығында артық жасағандығы дәлел болған екен. Себебі позитивті көңіл күй адамның өмір сүруіне әсер болған. Ал енді бізде жаңағы мына адамның дер шағында бағалан алмауы, сөзінің өтпеуі, көрер жақсылығын тірде көрмеуі деген секілді мәселе сол. Мысалы біз мадақ бір нәрсеге шен шекпен беріп жатса, оны мадақтау емес ол. Ол адамның еңбегін елеу, қақын жемеу деген мәселе. Біз солай деп түсінуіміз керек. Ал сосын екінші шындап келгенде осындай нәрсенің өзінің бұзылуының дилеммасының өзінің бұзылуы, тепе-теңдігінің өзінің гармониясының өзінің бұзылуы менің ойымша біздің азаматтық қоғамды әлі қалыптастырмаған біздің кесірінен ғой деп есептеймін. Себебі бізде азаматтық қоғамда өзі бәрі шарт-шартымен. Солай ғой. Кәдімгідей интеллектуалдық деңгей ескеріледі, оның ақыл санасына қарай өзінің үйлесімі деген секілді нәрселердің барлығы тепе-тең немесе әділетті қоғамның орнықпауы деген болатын шаруа шығар. Біз әлі күнге дейін осыны аңсап келе жатқан. Тағы да осыны аңсап отырған біз Абайды көріп отырмыз. Солай ғой. Ал енді екіншісі Қайратқа айтқан шалмен жастың бәрі бітім қылады дейді. Шалдар өзді-өзді көп құрбыдан айырылып азап отырса да бірімен бірінің бітім қылмайтындығын қалай дейді. Осы мына жастар енді бір-бірімен тіл табысып кетсе де тең-теңімен тезек қабымен сөйтіп жайраңдап жастар отырса мынау бітім қылса да мына шалдардың дейді өзінің тең құрбысынан айырылмаса да қашақтасып бірімен бітім қылмайтындығын қалай дейді. Рухани дерт. Манау бала кезден жұққан дерт. Ал сізге айтайын. Себебі сіз жақсы нәрсе ұстап жүрсеңіз, ол қолыңыздағы нұр сияқты нәрсе. Қашан да маңайына жарық шашып отырады. Бар болсын дейді, жақсылыққа апарып отырады. Бұл біздің ал жамандық ұстап отырсақ шы. Бізді керісінше сол жаңағы қартайған сайын, уақыт өткен сайын бар емес па? Күндестікке келеді. Мұжиды мына біздің ұлттың трагедиясына айланады. Қарттың трагедиясы емес, ұлттың трагедиясына айланады. Күндестігі бар, жамандығы бар, жаңағы адалдығынан гөрі арамдығы басым адамдар бар емес па? Соған келеді. Біз өзіңіз білесіз ғой, жаңағы кітапханадағы кітаптың беттерін жыртқан кісілер болды ғой. Міне осы нәрсе, осының барлығы. Дерт бұл. Оны жаңағы арыз жазбасы отыра алмайтын, ананы бар, мұжымасы отыра алмайтын дерт қалыптасады. Ол бала кезінде қалыптастырды оны. Ол сол есейе келе ол жаңа асқынған дерт болып шығады. Біз осы сәке қалай болғанда да біз өзіңіз білесіз белгілі бір компанияда белгілі бір қызметкерлерді үлкен корпорацияларда мысалы ол қызметкерлер қазір соны мысалы моделін былай сығымдап түсіндіруге болады. Белгілі бір сағаттың механик сағаттың артын ашып жіберетін болсаңыз бір жапырлаған қалың бір нәрселер ғой бір айланып тұрған бір дөңгелек нәрсе әйтеуір неше түрлі механизмдер енді сағаттың ұсақ түйек мен түсінігімде осы секілді соның ішінде бір тегершік мысалы жұмыс жасамай қалса бүкіл сағат тоқтайды ғой тоқтайды иә мысалы білесіз оларда сондықтан мүдделі оларда бір ортақ гармония бар сол ортақ гармониясы ғана оның бастығы иә сол ғана оның шындығы солай ғой бізде мысалы жаңа сіз айтып отқан бұл жерде қарт тоған болған соң үлкен ұғымынан келіп отыр ғой бізде мысалы бір жерде
жеке адами фактор, мисалы, канча адамдар отурду деп, бастык төрдө отурду деп. Сиз аяк астына бир күлкүңүз келди, бир башка бир нерсе. Энди сиз адам эмессиз. Эсиңизге бир нерсе түшүп кетти, немесе бир оогашкылык, тагы бир арыптесиңиз кажактап сизге бирдеңе деп калды, сиз күлүп калдыңыз дейт. Е, жарайды, этикеттик нормага сыймаса да, бирок адам иретинде фонду түшүнүгү болот. Сол кезде анау деген катып уланып, кабагынан кар жоп, сен эмнеге жетип күлүп отурсуң дейт. Бизди жалпы мына айткым келип отурганы Biz çalpa mına adamın külküsün bastık diye nersi, külküsün körelmeyin. Bir ol tekrar bir kabar, ananın altında bir sümürüyüp, inki iptirsen o kadar canı giretin bir cagdaydı. Kilvadır. Bizi çalpa biz mına bastıktan o brazı bir seni herkeyinde tan bir sıvaytın, ursatın cene bir nersi ki cumsaytın diye o brazı mı? O senin tepi diye giretin iş kaşında karamaydı. Karamaydı. O baska. Mesela sonun şimdi de biz olsa oğlumun özü bizden ana otarlıktan gelgen bir mazahistik bar sekil. Bizde mesela çalpa biz mına öz Tolstoy'dun da aytatın bir söz var koy. Çalpa adam adamın yetistigine kaygısına ortaktası bolup üçün oğan jeñege adam bolup jetkilikti deydi. Bırak jetistigine ortaktası üçün o sıra perişte bolup kerek deydi. Çalpa biz öz bir-birimizdiñ jetistigimizdi köre almaydın. Bir külüp tursak soğan zamız keretin dey bir jağdayga keldik koy. Soñın özi bizdiñ ışkı jağımızdan sadist kadimdi. Kas künü, kas küy. O jeñege ana Şeyh'tin çıkarmasında kul bar emes mi? Kün sayın özüm içindeki kulduktu tamşılatıp sırtına çıkaram deydi o. Men özüm sırt birim üçin jazıp jürüm joq. Men özüm içindeki kuldu qalay öldürüm dep. Biz özümiz sol öz kulumuz özümizdi qısat. Ya ya. Kan bizim mına biz adam ritte turgan men de bizdin içimizde kadimgidey bolmuştuk turgudan sanal turgudan keskilistir bolup köt. Solay go. Sonda mına siz aytıp atqanda jañaga qajaqtasıp oturuw misalı. O dünya bana kart okumu bulgan sonra aldın dağlaştık ama sözü takaytalaya gittim gidip. Çalpı nege adamzat kıyanatı kartlardan kürüt? Nege şaldardan kürüt? Nege misal adam adamga pere verse sen jaska vermeysin koy? Ongay söz özüñ ülkön adam bol. Sen ongay japa özüñ ülkön adamda çegesin. Nege sol özüñde kerek bolsa kartayuu degen ugumnun özü bir ülkön eskiruu tipti dünyanı bildiruşu degen ugum sekildi ugum koy. Абайдың досы айтып отқандағы қартаю мәселесі дикі жасқа байланысты мәселесі болмауы мүмкін. Ол адамның санасындағы белгілі бір жаңа форманы қабылдай алмай қалған. Иә, иә. Жас ұғымының өзінің орны келгенін түсіне алмай қалған. Кәдімгідей бір күбірткеге айналған бір ұғым ретінде қарастырып отырған секілді. Бұл енді бір қарасаңыз болмас па? Кез келген нәрсе ұлғайған сайын оның көлеңкесі үлкейеді ғой. Сол сияқты дүние. Сіздің ішіңіздегі жамандығыңыз, жұқтырған жамандығыңыз жасыңыздың үлкейген сайын, ұлғайған сайын, бұл көлеңкесін, залалын соншалық үлкен деңгейде тигізе береді. Осы біз сәкі көбінде қарттықты денемен байланыстырып жатамыз. Осы қарттық керісінше дене дейміз. Қарт біздің санамыздағы мәселе секілді. Біздің санамыз қартайып кеткендіктен сөйтетін секілдіміз. Әйтпесе денеде тұрған ештеңе жоқ. Дене бар жоғы бір корпус қана ғой. Физикалық корпус қана. Физикалық елгі корпус қана, бір құбылыс қана. Ал енді шындап келгенде сол Dini kimin mandatını orundaydı? Son sananın oylağanı orundaydı. Sonun birgen dünyasını kabul etti. Son orundaydı. Nerse funksiyasını orundaydı. Nerse o. Sonunda bizdeki meselenin bəri jeñe aqıl estin toqurawında bolup turgoy. Ya ya. Sananın toqurawındağı mesele bolup turgoy. Qalay bolganda da öte awır nerseni aytıp otur dep esepteymiz. Ekincisi bir eldin içinde jamağayında kisi birge tuğanday görüp, eşel jirip жақсы көріп тұрып, елге келсе әр берден соң қайта қашқадай қылатындығы қалай дейді ғой. Енді бір адамды сырттан мекіреніп жүреді, жақсы көріп тұрады, әгі сыртта жүрген кезде. Ал енді өзінің еліне келген кезде әгіні қашқан, қайда қашқандай қылып, ит қуғандай қылатындығы қалай деп қайта сұрақ қояды. Осы қалай алады? Бұның барлығы енді айланып-айланып келіп жаңағы адамның ішкі жан дүниесіндегі дерттерге оралып жатырмыз ғой, руханияттағы дерттерге. Біз мына Алыс жүрген кезде білеміз ба? Оның сізге әкелетін пайдасы да, зияны да жоқ. Сонда оны мақтай бересіз. Ал мына жерге келген кезде ше? Қасыңда отырғанда. Қасыңда отырған кезде ол сіздің жаңа қарадай жеп отырған наныңызға ортақтасатындай, жұтып отырған ауаңызға ортақтасатындай, ішіп отырған суыңызға ортақтасатындай күй кешесіз де, ішіңіздегі өзімшілдігіңіз оянады да, өзі астамақ еді, мынау қайдан келді деген пәле басталады ғой. Бағанағы абайдың ана балық қара сөзінде өлген адамды мақтайтынымыз да осы ғой. Одан келіп кетердік деп пайда жоқ. Пайда жоқ. Анау алыста отырғаннан кейін де сол оны мақтаса да, даттаса да оған келіп кетер пайда. Ал бірақ басы қарайып топырақ қозғап жүрсек, бір жүрген сайтан ғой. Иә, бір жүрген сайтан. Отырса отыр, опақ тұрса сопақ. Ана кімде бір өлең бар еді, Жарасқан Әбдірашев ағамызда. Мына өмірде дейді.
kıyıspagandar orşun yerilimde kaldırdım. Mın ömürge siyispagandar orşun orınımda kaldırdım deytin. İyi. Siysalmağdan koy. İyi. Siymağdan emes, siysalmağdan kep jatkan engime koy onun barlığı. Adamın jeke işindeki iştarlık meselesi deysiz o? İyi, iştarlık meselesi. Jattın bir täwir kissin körse, jarıktık dep jalbırap qalıp, maqtay qalıp, öz elinde solan artıq adam bolsa, tanımaytındığı qalay. Endi bul taza qalay bolganda jiy awızğa aytıp jürgen bir dünya bar, ötken bağanağı sözümüzdin barlığı otarlıq ezgiden, metropoliya ezgiden kelgendikten ne deseniz de bir dünya bar. Özgünü bağınat abay, özgünü zor, özün qor tutatın uğumdu əkeldi sebebinde mına ненің ең қиын жері ішкі менді жою ғой, егоны жою, жеке рухыңды жою, менді. Ал ол мен жоғалған кезде өзіңіз білесіз, ол, олар, біз деген жайлы сөйлей береміз. Біз мысалы жалғыз кез келген оқулық жазып жатқанда да мәселеде пәленшілер сөйтеді екен, әлемдік тәжірибемен санасқан дұрыс қой, бірақ әлемдік тәжірибе болғанда сен әлемнің ағылшынын оқытып жатқан жоқсың, жапонын оқытып жатқан жоқсың, сен әуелі алдында отырған бала қара көзді қазақтың баласы ғой. Ал ең бірінші оқу білім соған қарай икемделіп, соның түсіне қарай икемделу керек қой. Сондықтан олар ол ұғым дегенді біздің көп айтатынымыз да, е болмасам жаңағы шындығында келгенде де қазақта әлемнің интеллектуалдарымен тепе-тең дәрежеде тұра алатын, е? Не бір жақсыларымыздан да айырылып қалдық қой енді. Айырылдық. Оның бірі мысалы Таласбек Асекұлды айтсақ болады. Осы ауылдағының ауызсасық ұғымы деген ұғым ғой енді қазақтың бір сөзімен түйреп айтатын болсақ ауылдағының ауызша сықчатпы біз өз-өзімізді менсінбеу кілең мақтының бәрі сырттан шығатын секілді тіп қазір мына діни иман ұғымын демдеген кісілік ұғымын кішіпейілдік ұғымы деген дінмен келгендердің өзінің өзі ауылдағының ауызша сық деген тағы ұғым салып мына қазақтың діни тұлғаларындағы діни еңбектер қалдырған адамдарды да менсінбеу де осы менді мойындамаудан келіп жатқан шығар ғой әйтеуір сол діннен бірдеңе айтса парсы айтады араб айтады әйтпесе қазақты қояқ қой деген секілді иә осыған байланысты бір түрік ғалымының сөзін естіп қалдым бала кезім еді дейді әкем маған 10 жасымда құранды хафиз айтты дейді сосын 16 жасымда едім араб тілін жетік үйретті дейді енді ары қарай басқа мамандық бойынша оқығым келеді дейді ғой енді менің өз егем бар өзімнің армандаған армандарым бар сонда әкем айтты дейді сен дінтануды оқисың деді дейді қалай жоқ дінтануды ғана оқисың болмаса менен бас тартасың сосын жарайды деп дінтануға түстім дейді сосын түсіп алғаннан кейін сұрадым дейді біраз уақыт өткеннен кейін әке неге маған дінтануды таңдаттыңыз деп сөйтіп дейді сол кезде ол кісі айтты дейді балам мына техникалық ғылымдарды жалпы басқа басқа ғылымдардың барлығын шетелден барып үйрене берсің немесе олардан әкеліп үйрене берсің не барып үйренесің не әкеліп үйренесің бірақ мына өзіңнің рухыңа қатысты нәрселерді сырттан үйренсең ұлтты құртасың деп айтты дейді сондықтан сен өзіңді өзің үйрет дейді кейінгі түріктің ұрпақ перзенттерін сен сыртқы діни ұғымдардан сақта ол бір кір баса рухани кесел ұлтты түбі бөліп тынады деп айтты дейді біздегі мына жаңағы ауыз сасық деген ұғым осыдан кетіп отыр ғой көрдіңіз ба ана кісілер өзі бағалап жатыр сен өзіңді үйрен өзіңді үйрен содан таң қалғаным шын мәнінде де түрік ғалымдары бүкіл араб парсыға сілтеме жоқ екен ал бізде ше екі сөзінің бірі не пәленше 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 арабтың ғалым пәле әйтеуір атын білмейтін жеті атамыз естіп көрмеген дүниелер кетіп жатыр ана парсының бір мықтысының да айтатыны бар ғой әдебиет не үшін керек десең керек болатын болса жаңағы өйткені мына физика болсын математика болса да орыс математикасы немесе қазақ математикасы деген математика жоқ ол өзінің заңдылықтарға болады соның бәрін қазақтандыру үшін сол түсінікі қазақы жаңағы өзінің ұлттың төл киімін кигізу үшін соны өзіңнің ассалаумағалейкум деп мысалы бізше айтқанда есіңе кіргізіп сорпаңа қайнату үшін соны білмек керек дейді аналардың барлығы жаңағыға бағынады сенің діліңе бағынады ғой ғылымның бәрі діліңе бағынады сен енді сен единица қылып тұрған бірді соған жығып бергенде нең болды енді сені ұлт қылып тұрған сен адам қылып тұрған жалпы ұлт қылып тұрған сенің единицаң емес жаңағы сенің болмысың емес сен болмысты енді оған жығып берген сенің нең қалды керісінше соған бізде мысалы әдебиетте де бар шаруа ғой жаңағы сіз айтып отырғандай бізде керісінше ана тұрған қазанға өзі секіріп барып қайнау бар керісінше ананы мысалы абайды оқып отыратын болсаң пушкин таза абай секілді қазақша сөйлеп отырады иә гете қазақша сөйлеп отырады лермонтов қазақша сөйлеп отырады сөйлеп отырады мысалы ол сондықтан жаңағы көрдіңіз ба синтездей алу деген мәселесі ғой бұл мына жердегі мәселе сен кішкене тақырыппен ауытқып бара жатқан секілдіміз мынау кәдімгі
Өз-өзімізді елемеу. Өз-өзімді, өз-өзім сол жаңа менің түріктің айтып отырған, ғалымның айтып отырған сөзі осы ғой. Өзіңді өзің бағындыр, өзіңді өзің бағаламасаң, жұрт сені төбе ыдыратып кетеді. Өйткені әр қайсының өз мүддесі бар. Адам басталғаннан кейін адам басталу болмысы жайлап-жайлап қарайды, ұлтқа ауысады, ұлттан елдікке ауысады. Одан барып адамзаттық қоғам мәселелер ұғымдарға ауысады. Ал біз мысалы ел болу жолында күресіп жатқаннан кейін міндетті түрде әр қайсы сырттан келіп жатқан кез келген нәрсе бар емес пе? Өз-өз мүддесімен келеді ғой. Қазір біз шын мәнінде мына діни жағдайымызда, тілдік жағдайымызда соның талқысына сап бердік қой. Күйіміз осы. Қазақтың аталы сөзінде бар ғой, өз-өзіңді сыйласаң жат жанына түңілер дейді. Сондықтан келгенде ең әуелі сенің өзің ғой. Өзің, иә. Өзің. Өзіңнен кейін барып өзге туралы ұғымнан шығады ғой. Шындап келгенде мысалы Тұрсын Жан Шапайдың да бір сөзі бар мысалы. Біздің мәселе біздің тілімізде мәдениеттің тілі, эстетиканың тілі деген мәселен, біз енді тілді ол мәжбүрлеу емес. Қазақтың тілі мәдениеттің, эстетиканың, ақпараттың, сондай бір руханияттың тілін айналған кезде орысты, орыс мысалы Достоевскийді ағылшындар өздері аударып, өздері беріп отыр. Мысалы біз жалбарын өзімізден өзіміз аударамыз. Шындап келгенде ол сен жақсы нәрсе ұсынатын болсаң, ол өзіге аудару керек. Неге сен барып өзің жүгіріп керек? Мысалы біз барып өз еңбегімізді өзіміз аударып жатырмыз. Онда берекет бар ма? Берекет те жоқ. Оның үстіне ол қабылдай ма, қабылдамай ма, ол жағы да белгісіз. Иә, сен жақсы дүние жаса, бірақ әлем өзі келеді ғой. Өзі келеді, иә. Біз өзінің қазандағы сол секілді не десең де осы жаттың бір тәуір кісісін көрсе жарықтық деп, ал одан шынымен бас ұсындырған адамдар болды өкінішке қарай. Мысалы Серікбол Қонбай қандай еді шіркін. Таласбек Асен Тәлішжанға айтып отырған өзіміздер. Не бір керемет адамдар болды ғой өмірде. Әмірхан қандай еді шіркін. Біз әдебиеттегі ғана қатысты өзімізге біліп отырмыз. Қаншама басқа ғылымдарда жүрген. Басқа ғылымның саласында жүрген, атата алмай қалған арыстардан жаңағы әруағынан кешірім сұраймыз енді. Бұл біздің енді менталдік жанымыздағы бір үлкен дерт болып келе жатқан дүние. Бағанағы Абайдың алдындағы жаңағы өлген кісінің жаманы, тірісті кісінің жамандығына аман жоқ болады деген ұғымды ғылымда хиндисайт қателігі деуші еді. Хиндисайт дегенім сол өтіп кеткеннен кейін, боларсыз болып кеткеннен кейін артынан бір өкініп отыруды айтады екен. Ал осыған байланысты біз вот тур осы мәселені де көтеріп сол хиндисайт қателігі деген мақала жазған едік. Енді мынау екінші сөзінде ары қарай жылыстайық. Бір жолаушы дейді, алыс жерге барса, барған еліне өз елін мақтаймын деп өтірікті сабап, қайтып келген соң барған көрген елін жерін мақтап өтірікті сыбайтындығын қалай дейді. Адамның екі жүзділігі. Үлкен дерт бұл енді. Қазіргі біздің жағдайымызда жүріп жатқан дерт қой енді. Сыртқа барып жүріп өтірік шындап Қазақстанды мақтайсың, келіп алғаннан кейін барған еліңді мақтайсың, әттең сол елде өмір сүрсек шіркін деп. Жалпы осы жердегі елге байланысты шаруа ғой, мына құлақ қағыс ете кететін бір шаруа бар деп есептейміз. Неге данышпандар мысалы Яссауиде де отан ұғымы бар? Иә. Неге осы отан ұғымы атала береді? Сіз жарайды, мәселе адам тек қана тәннен немесе оның тәннің ғана қажеттіліктен тұрмайды ғой, адам рух болады бәрібір де. Кейде сіз сол ішінде жүргендегі сол рухты сезбейсіз, мойындамайсыз, бірақ сыртқа шыққан кезде бәрібір де оның өзінің бір жекелей тілектері сыртқа шыға бастайды. Мысалы Германияда тұрарсыз, я Жапонияда тұрарсыз, я ақшта тұрарсыз, халелдің еңіше толған самсаған тамаққа тұруыңыз мүмкін, қалтаңыз рас доллар болуы мүмкін. Бірақ ол жер бәрібір де сізге отан ұғымын бере алмайды ғой. Иә. Ол жер мысалы сіздің жаңағы домбырамен ән айтуыңыз немесе бір құрбы мен құрбының арасындағы әзіл емес қой, менталитет мүлде бөлек қой, бірақ сол жоқ қой ол жерде. Бірақ әңгіменің бәрі біз қашып кеткеннен біз бұл жерді жамандағынан Қазақстан оңалып кетпейді ғой бәрібір. Біздің жоғалған шындығымызда аяғына тіктеуге тиісті түсінігімізде, тіпті өзіміз армандағы мемлекеттің де шындығы осы жердің өзінде ғой. Сонда бір қарайғанмен қарайып, ағарғанмен ағару деген мәселе. Біз сыртқа кетіп мұқатқанмен ештеңе болмайды ғой енді. Сондықтан мына мәселенің барлығы жаңағы елін ана жаққа жығып, мына жаққа, мына жаққа жығып, әйтеуір бір бәтуа жоқ, бір түсінік туралы айтып отыр ғой. Енді айтады, қай қазақты көрсем де баласы жасырақ болса, оның басында пәрмене болып жүріп ер жеткен соң суық тартатындығы қалай дейді.
Қалай? Бұл суық тартудың өзі бар емес па? Тән болғаннан кейін міндетті түрде алыстайды. Тән болғаннан кейін міндетті түрде ақырын-ақырын біреуі арғы дүниеге аттарар, біреуі осы дүниеге жүріп, жайлап-жайлап алыстай беретіндер. Ал соған жақындататын ұғым не? Руханияты ғой. Абай атамыздың ана Мағауия екі күн бір жаққа кетсе, ауылдың сыртында сол сарыла күтетін, ананың да екі күннен артық бір жерге қонбайтынды оның себебі сол ғой. Себебі неге? Рухы жақындап кетті ол кісілердің. Өскен сайын рухы тіпті жақындап бара жатыр. Ортақ тақырыптар, ортақ әңгімелері, былайша айтқанда дерттері бір болып бара жатыр елдік туралы. Ал байлық мәселесі болғаннан кейін, материалдық мәселе болғаннан кейін, ол сізді алыстата береді. Иә. Өз материалдық неменеңіз үлкейген сайын сіздің де өрісіңіз үлкейеді, ары қарай кетесіз, ана кісінің өрісі қарая береді. Иә. Осы мәселеге келіп тұрған нәрсе нәрсе ол? Дәл солай. Иә. Енді тәрбие мәселесі болса керек деп ойлаймын. Иә, иә, сол тәрбие мәселесі осы. Абайда да бәрібір де мына тәрбиеге байланысты суық тартып енді бала туған кезде зұлым болып тумайды ғой, ол белгілі көзқарастарды арқылап тумайды ғой, одан кейінгі дүниеге келгеннен кейін ол бастағы баланың бәрі ақ қой. Ақ қой. Бәрі ақ. Бірақ зұлым адам, зұлым түсінік, суық жүрек, жаңағы беріш көңіл дегеннің бәрі кейін сол қоғамнан көріп соған егескеннен болатын шығар оларға. Қалай болғанда Абай қазаққа тәрбиесіне, бала тәрбиесіне үш нәрсе тиянақ болатындығын айтады, оның шәкірімде де бар. Ата ана, айнала, замандас деген. Замандас, иә. Осы үш ұғымы мәселесі. Суық тартатындығы деген мәселесінде енді біреудің ағайын торғалы той топырақты өлімді адалдық берекеде алысуға табылмай барымта алалық ұрлық десе табыла қоятынды қалай дейді ғой енді бағанағы. Ұрлық десе бір ұраның түбінен табыла қойып ал торғалы той топырақты өлімде бағана алдыңғы қара сөзімізде де осы мәселесі бар еді ғой. Енді оның бәрі кетіп тек оның ұраны ұрлық қой. Осы жерге келгенде табыла қолатындық қалай дейді. Не дейсің? Бұны енді қалай ашықтасақ болады енді. Жалпы біздің негізгі түйісер жеріміз руханият, жаңағы жақсы тәрбиеден түйісуі керек еді ғой. Елдіктің де, адами болмыстың да, отбасылық тұтастықтың да, әулеттік тұтастықтың да негізі сол еді. Бірақ өкінішке орай біз оны айырбастап жердік дейді. Дүниелік нәрселерге. Ұрлықтың түбінде не бар? Бәрібір қарын тойғызу, малын көбейту деген нәрсе жатыр. Арамдықтың түбінде де сол нәрсе жатады. Осы нәрселерге айырбастап жатқан мәселе енді ғой. Қазақтың ол халы бүгінде ауыр ғой енді, қарасаңыз. Ауыр ғой. Бұл енді Абайдың өзінің адамдыққа, адамға қойған өз шартына адам баласының ар, ақыл, ұят, білім деген нәрселермен өз ба, қалған нәрселермен өзінің бекершілік деген секілді ұғым бар ғой. Ал енді Абайдың басы ашық, ол дүниеден ешкімге бәсекеге түсіспейді. Түскім келе ме, менімен ақылмен түс, армен түс, ұятпен түс дейді ғой бұл жерде. Ал бірақ шындап келгенде бұның, мына адамның, осы айтып отқан, сынап отқан адамның негізгі шындығы да, пайымы да, бұл ақиқаты да жаңа ұрлық пен арамдық болып тұр ғой. Ол кез келген жерде сонымен тоқайласады, сол жерде бар ол, оның шындығы сол. Ал бірақ оны енді өкінішке қарай басқа шағып көрсететін адамдар да көп қой. Екіншісінде бәйгеге ат қоссаң атыңды тартыспайтұғын. Ағайын, атың келсе бәйгесіне өкпелейтұғынды қалай дейді. Және бәйгеге ат қоссаң атыңды тартыспайтұғын ағайын, атың келсе бәйгесіне. Енді жаңағы бағана жетістігіңе неге налиды? Иә, иә. Деген нәрсе. Осы жерде осы біз есеймеу ұғымын көріп отырмыз. Біз осы шындап келгенде қазақтың әлі де бір аграрлық санасындағы мүмкін бұл жаңаша бір синтезделу, немесе жаңаша бір бағамдалуға тиісті бір шындықтар бар ғой. Мысалы әлі күнге дейін біздің осы балуаннан бір рахат табатынымыз, иә, ат бәйгесінен рахат табатынымыз жарайды енді. Иә, осы жарайды, белгілі бір қазақты қазақ қылып тұрған дүние дегеніңізбен де осы бір біздің мына қуанышымыздың да бір марқаюымыздың да ата бәйгеден келсе бір есі шығып қуанады екен деген секілді. Осы қуанышымыздың да түр, түсі, ауқымы бір өзгеру керек секілді. Ол енді қарасаңыз өткен кезеңге жарасты. Өйткені бүкіл қазақ аграрлық өмірде болды, бар қуанышы да малы, жұбанышы да малы болды. Ал бүгінгі қазаққа келген кезде ғылымның сан саласына кетті ғой. Сан салалы өмірдің немесіне кетті.
Биздин эне куанышыбызда соган сай башкачага негизи түскөнгө эни керек кой мисалы кылымдан атоздурып жаткан казакты биз көрүп чиркин деп соган такым кысып отсак канеки биздин жалпы соңгу 30 жылдык тәуелсиздикте куанган куанышыбыз өсү бокс менен күрөштүн неменеси гана болду кой биз карасак айналасы гана айналасы гана болду такым кысарыбызда мисалы кылым тейлернас жок спорт тейлернасы бар бизде карасаңыз тен тейлернасы бар бизде мисалы бирок кылымдыкы жок мәдениеттігі жоқ қарасаңыз. Демек, бұл қазақтың шындап келгенде ат бәйгесі, балуан бәйгесі ғана емес, бұл қазақтың шын бәйгесі болып тұр, өзінің ішкі танымының бәйгесі болып тұр. Ішкі танымы, жеткен жерінің биіктігі ме? Бұл жерде ат шауып бара жатқан жоқ, қазақтың өзінің түсінік шауып бара жатқан жоқ. Енді бұл белгілі түсініктер өзгеру керек қой. Қазақтың жара қуанышының да түсі өзгеру керек деп, оның тіпті бос жаңағы қыз балығының да түсі белгілі бір уақыттарға байланысты өзгеру керек қой деп есептеймін мен. Өйткені енді жаңа заманға байланысты оғымдар осы бір есеймеген әлі біздің сол патерналист дейміз ғой сол ескі халде отырған қазақты шенеп отырған іштарлығы бар тағы да айтып отырған баяғыда біреу біреуді пәлен жасымда келе жатқанда пәлен жерге жеткізіп салып едім деп соны өлгенше айтып жүруші еді осы күнде бұл жылғы берген ендігі жылға жарамайтындығы қалай дейді бір жылға жетпесе оңып кетеді жақсылығы әйтеуір біреу біреу жақсылықты ұмытпай соны айтып жүруші еді дейді бұл жақсылықты білмеу қайдан шықты деген сұрақты қойып отыр ғой иә неден жақсылықты білмеу қайдан шықты жақсылықты білмеу жалпы досыңмен қасыңды айырмаудан басталады біз досымыз ретінде жаңағы өзімізді бір бірімізге итарша қылып қойған орысты санай бастадық содан келді да қасыңызда саған өмір бойы жақсылық істеп келе жатқан адамдар қадірсіз болды да бір рет жаңағы бір тілім нан лақтырған итті лақтырғандай адам төбесіне көтерілді былайша айтқанда біз нәпсімізді білеміз ба мен мына нәрсені былай ойлаймын ана адам мен жаңағы жеме деген нәрсені жеді деген ұғым бар емес па бұл жалпы бар емес па адамның басталған кезеңдегі нәпсілік және рухани тартысының басы деп ойлаймын сіз жеме деген нәрсені жедіңіз руханиятыңызға перде тартып түсірдіңіз да нәпсіңізге жол ашып бердіңіз деп сол арқылы сол тартыс күні бүгінге дейін келе жатыр алмас үшін адам ата жерге түсті дейсің ғой иә алмас үшін бүкілінен айырылды болды иә мына мәселе де осыған келеді ғой жарайды келесіне қарай жылыстайық байдың баласы кедей болса ұрлық қылуға арланбайды байға кірісуге арланатындығы қалай дейді бұл жерде енді қалай болғанда байдың баласы кедей болса ұрлық қылуға арланбайды дейді бірақ бай болуға байға кірісуге арланатындығы қалай дейді иә жақсы тірлікке кірісуге арланатындығы қалай дейді бұл дерт бұл да сананың белгілі бір дерттері секілді иә рухани дерттер ғой мысалы жаңағы бар кезінде бар емес па тәкаппарланып жүрді айырылды қайтадан әрекет жасамайды намыстанады неге сонда осы жердегі мына бүгінгі біздің ұғымымыз біздің бай деп отырғанымыз бір мықтылардың айтатын сөзі бар ғой біздің бай деп отырғанымыз ақшасы бар кедей адам дейтін иә иә осыған келетін секілді себебі енді шындығына келгенде байлықтың өзі мақсатқа байланысты ғой енді ақшам мына адамда ақшам жоқ деме пәленшем жоқ деме деген дүние емес ең бастысы ақшам жоқ емес негізі мақсатым жоқ деген негізі мақсаттың жолындағы шаруалар ғой сонда қазақтың мақсатына сай оның белгілі бір ұғымдары шығып тұр ғой мына жерде иә иә жоғары қойған мақсатты көре алмай отырмыз ғой сол иә иә адал еңбекпен келмеген дүние мүлікті көріп отырмыз бір жағынан қарасаңыз екі жақсы бір елдей сүйіскен достығына тұра алыспайды кейбір антұрғандардың тымақ тату бола қалатыны қалай дейді екі жақсы достығында баян жоқ бірақ антұрғандардың достығы иә қалай дейді енді ол дүниеге дос қой дүниеге дос сосын оның ортақ нәрселері көзге көрініп тұр иә ал екі жасты бізде дос қылмады ғой екеуінің арасына қалай болмасын арамдықты бір кісәпірлікті тығуға тырысып жатты ғой империялық көзқарас себебі екі жақсы біріксе кәдімгі елдікке ұмтылдыратын халықтың санасын оятатын дүниелер жасайтын еді ал оны біріктірмеудің жолын жасайды аланаларға есік ашық ұрлайсың ба бірік тонайсың ба бірік ауыз жаласасың ба бірік бірлікте өмір сүр бірақ менің мына жүргізіп жатқан үлкен идеяма кесірі болмаса болды деген нәрсе олардың бірігуінің өзі де бір шартты түрде ғана
Сиздин мынанын мүдөсү турусунан гана кеп турсуз го үлкөн империянын биригип. Ал империянын мүдөсүнө каршы жумуш жасау жаксынын биригиги. Ал оны олар үчүн олар мүддөлүү эмес ого. Бириктирмейт те. Казактын өзү карасаңыз жана Абылкайыр Абылай заманынан кери кете баштаган өзү болсо бир гамбабыздан го. Ийе. Себеп империялык козгоштарга туура келмей калды. Бирөөдү досум деп ат берип жүрсөң Оған сенің бір түшпаның келіп, бір тай берсе бұзылатыны қалай дейді ғой. Міне. Жаңа алдыңғы сөзді талдағанымыз осы міне. Нан лақтыру мәселесі. Осы арқылы бізде шындап келгенде бұрын осы нан лақтыру дегеніңізден шығады. Қалай болғанда да сен Қаратау мен Алатауды салыстырмасың ғой. Иә, иә. Екеуі де бәрібір тау. Біз енді тау тұлға деп жатамыз енді оның белгілі биіктігіне байланысты, ақыл ойына байланысты. Егер шындап келгенде мынау мемлекеттік сыйлық, тағы осы секілді бір сөлкө байларды бір үлестіру мәселесі. Анау 19-шы ғасырдан бері басталды ғой сол құнан байлар Харун сыйлығынан басталды дегеннің өзінде де. Шындап келгенде қазір де осы бір керек болса, осы сыйлықтың өзі бір адамды араздастыратын бір мәселе ғой. Құралдандырды. Шынын айтқанда итке сүйек лақтырғандай мә енді. Иә. Әйтеуір бірдеңе бөліп алдың. Осы мына таласып жүрген ырылдасып деген сияқты не болып кетті. А бірақ бұрынғы өзіңіз бір білесіз, негізі ат ол мемлекеттің берген сол сөлкебайын демес, бұрын Құланаяқ Құлманбет мысалы сол аты Құлманбетке берген аты ретінде қалды. Сол секілді ғой. Иә, иә. Осы секілді жаңағы мәшһүр Жүсіптің мысалы оған мәшһүр деген аты деп отырған Мұсаның мысалы мәшһүр деген аты мемлекеттің қай сыйлығынан кем мысалы баста қызынан алып қарқара бір қауырсын алып төбесіне қадап тілден тіл көзден аман бол дейтін. Иә. Осы секілді ауызда дуалы дос сыйлықтар еді ғой. Осы сыйлықтар шындап келгенде оның болмысын танығанға дәлел. Ал енді біздікі басқарақ кішкене. Осы жаңағы кейде мынау бізде керісінше бағын өзі қарттарға шүйілігін мәселесі десе де ішіміздегі бар шаруа ғой. Адам есейген сайын құлдырай ма қалай өзі. Кейде өзі бақытты бақытсыздығымның өзі шартты ұғымдар. Бірақ тырнақ ішіндегі ағалардың ақылсыздығынан да кейде біз өзі бақытсыздық болып жүрген секілдіміз. Ақылсыздығын. Енді мына бір тай берсе дегеніміз бұзылатыны қалай дейді. Ана алдындағы күллі жақсылығының барлығын ұмытып кетіп отыр ғой. Иә, иә, бүкіл сол. Иә. Ол нарқына жетпеу ғой. Нарқына жетпеу. Мысалы біздегі қазіргі сыйлықтардың формасының өзі бар емес па? Сол империялық кезеңнен қалған жаңағы итталас сыйлықтар. Ол жаңағы шын мәндегі нарқына жетіп, мынау алаштың ұлы, мынау қазақтың ұлы дейтіндей сыйлықтар емес болғандығынан ғой. Мені әлі күнге дейін бір нәрсе ойландырады, сәкі. Қалай болғанда да, мысалы, Италияның ең үлкен әлем, енді мақтанышы өнерде шекара жоқ қой. Ауқым жоқ, өнер өнер. Ол ешқандай неге түспейді. Әлемнің бірінші тенор ретінде мысалы Паваротидің аты аталады. Италияның енді перзенті. Мысалы, соның концерті қарап отырсаңыз, жыл бұрын жазылады мысалы. Ал ол ешқашанда бір шенеуіктің тойында немесе ол не деп бәрін айтпайды. Керісінше шенеуік анаға басын дейіп анаға келеді. Өйткені ол өнердегі патша да еді. Патша, иә. Ал патша еш уақытта Паваротти бола алмайды. Біз мыңдаған Италияға келген президенттерін, премьер-министрлерін білгенмен де Паваротидің секілді емес, оның аттарын білмейміз де. Сондықтан бұл жердегі мына бір өнердегі деген дүниенің өзінде де кейде біз өзіміз соған түсу емес, өз апарып беретін мысалы адамдар бар. Саяси биліктің өзі апарып өзі аманаттайды. Сен оған ол сыйлыққа түсетін адам емес. Мысалы кейде біздегі тіпті айтып өтуге де болады. Қаншама қазақ өзінің ғылымындағы мәселені, өзінің кісілігіндегі бағалауды өз шешетін шаруа ғой. Соғанда PG-ге бірден сырттағы бір ағылшын шыққан мақалаға байланысты емес. Мысалы, шындап келгенде не бір адамдар болды. Ғылымдағы белгілі бір жүлгелерді, оның белгілі бір заңдылықтарын мойындамайтын адамдар болды. Сонысы мен ол тұлға ғой. Шындап келгенде, соларға мысалы докторлығы да профессорлығы да соны қатырмаға қалсын емес қолымен өздері апарып беріп ме деп енді мына анда Бродский деген мысалы адам болды Нобель сыйлығын алған ақын Бродскийді айтып тұрмын сол мысалы диссидент болып ақшқа барған кезде бір екі ақ қана мақала жазды менің білуімде әдеби керемет бір мақала жазып еді
бирден мынау деген анын билимине, логикасына калды. Бирден соган жаңы профессор атагын берди, университеттин мугалими ретте кабылдады. А биз дулайбыз го мисалы, кадимги сенин мисалы докторлугуңда, диссертацияңда сенин азыр айтып жүргөн сөзүң, сенин эңбегиң. Ал оган не үчүн бир нерсеге багынат мисалы? Караптан карап өздөрү жасап алат мисалы, кейбир элемдин мыкты элдеринде профессорлук деген угумдардын баарлыгы эч кандай коргонмайт, ал кадим береди да, жиберет мисалы. Мына бир багалау шкалаларындагы сиз багынага айтып откандай бир отарлыктан келген әлі күнгө дейінгі бір угумдардын ал өзгермеген деген жайды айтып отурмуз ғой. Енді жаңа бұда сол екен күнде тіл күнде тілін алатын достан кейде бір тілін ала қойған дұшпанға кісінің өле жазатын дұғындық қалай дейді. Басындағы ұғымдармен бір пара-пара ұғымдар екен. Пара-пара ұғымдар. Көп кісі досым жетілсе екен демейді, егер жетілсе бағанағы досына бір бітіміз жоқ дұшпан сол болатын дұғын қалай дейді. Бұл өте ауыр нәрсе. Ау. Өте ауыр нәрсе бұл. Алач. Себебі бұл жерде адамның шынайы достығы айтылып жатыр. Дүние дос мәселесі кетіп тұр ғой бұл жерде. Міне. Рухани дос болатын болса, басқаша этапта, басқаша кезеңге көтерілетін еді дейді. Ал шын мәнінде досым жетілсін, болсын деген адам соның жолында баспалдақ болуға дайын тұрады. Иә. Бір жылы топырақ айналады. Иә. Ал бұл жерде олай емес дейді. Анау жетістікке жетсе, оның дұшпанына айналып шыға келеді дейді. Көрдіңіз бе дерттің үлкендігі? Малға дос, нанға дос болды. Одан ары ешқандай әңгіме жоқ. Жанға достық жоқ. Жанға достық жоқ. Рухханатқа да достық жоқ. Абайда осыдан көп қам жемеген, қам жеген қазақ қой. Иә, үлкен ауыр сол ана кісінің өзінде жанына батқан үлкен күткен достарының сол билікке, малға, дүниеге сатып кеткенін көргеннен кейінгі ішкі азабы ғой тұлғаның. Кей жұрт ақыл айтарлық кісіні іздеп таба алмайды. Көрдіңіз бе? Иә. Қылығының қылшығын танитын кісіден қашық жүретіндігі қалай? Су? Сіздің бүкіл болмысыңызды жіпке тізгендей қып отырып, жақсыңызды да, жамандығыңызды да тізіп беріп отырған адам кімге ұнайды? Нәпсі асқынып кеткен адам үшін оған кезде. Мысалы, бізге дәрігер тәніміздегі жарамызды айтып берсе, соны емдеп берсе, біз қуанамыз. Бірақ руханиятымыздағы дертті емдейтін адамнан қашамыз да. Ақынның сол қазақты жіпшелеп кәдімгідей сарысуын, іріңін шығарып жатқан сөздер ғой бұл. Біздегі өзі ең бір кенжелеп қалған жанрдың бірі ол сын жанры. Сын жанры ғой. Сын деген қазір бізде ол мақтайтын ғана бір құрал айналды. Тек қана. Ал сын дегеніміз сын, кәдімгі сын айтын. Дүниесі негізі табиғаты талқан қылып шығарманы сынау. Ал бұл жерде сіз шығарманы сынап жатсыз ғой. Бұл жерде сіздің өніміңіз ол. Мысалы былай деп айтайықшы, сіздің бір табарыңыз. Енді ол кәдімгі сіз ұсынып отқан бір ой трансферінің табары, ал сол табарды да бір кәдімгідей бір модельдік пішінге айналдыратын болсақ, бір сирағы жоқ бір үстелдің, немесе екі сирағы жоқ дұрыс тұрмайды. Осыңыз дұрыс емес, немесе дұрыс сағындылығыда тұрған жоқ дегенге адам өкпелей ме екен? Мысалы шындап келгенде сіз сынап жатқан жоқ, сіздің табарыңыз сынап отыр. Иә, иә. Бізде жалпы шығарманы өзі секілді қабылдап, шығарманы өзі секілді қабылдау дегеннің өзі әлі адамның бір мәдениеттің жетілмеуі мәселесі ғой. Сіздің екінші қайдан шыққан дерт екенін білмеймін. 30-ға дейін кемеңгер феномен деген сөздерді естіп алған. Ағалар да бір размерсіз сөзді айта берген. Әбден көзі көп деген бір балалар пайда болды қазір тәуелсіздіктен кейінгі әдебиетте. Ол қазірдің өзі сол 40-тағы сенің есейтін сөзің жақсы жазып келе жатыр. Аңдысы дұрыс, қозғалысы дұрыс деген ғана тұрғыда болатын сөздің өзі 40-ында соны істеуге тиіс дүниесінің өзі. Қазір ол анандай мадақтың ең жоғарғасындағы дозасын көріп алған адамдар қазір ғана сіздің ұсақ түйек мадағыңызды менсінбейтіндей деңгейге кетті. Қалай болғанда. Шындығында да адамның ішкі мәдениетіне байланысты шығаруа ғой. Иә, рухани дерт қой. Рухани жаңағы шкаласы. Иә, өйткені шындап келген адам өзін естейін, өзін тыңдайын, өзін түзейін деп жүрген адам жоқ қой. Мысалы, кеше ғана біз бір пост жазып еді, қатты мен соған қайран қалдым. Яссауидің сөзінде. Енді ол сопылық ағым дегенмен де қашықтықта, иә. Биіктіктен не десеңіз де, кішіпейілдік пен ізеттілік туады. Ізеттілік туады. Иә. Кішіпейілдіктен бұл қалай болады, қашықтықтан сол ізеттілік туады. Ал ізетті адам төмен сөйлейді, өзіңіз білесіз. Төмен ұстайды өзін. Сонда бәрі бидай, біз сабақ,
Мен сабан, бәрі бидай, мен сабан, бәрі жақсы, мен жаман. Көріңіз бе? Иә. Бәрі бидай. Ал мен сабанмын. Бәрі жақсы мен. Ал енді осы оғым ішінен келген адамда қандай тәкаппарлық болуы мүмкін? Жоқ қой, жоқ. Осы да иненің жасындай қиянат болуы мүмкін. Ал адам қай кезде агрессорға айналады? Ол бәрі сабан, сабан мен бидай, мен бидайге деген кезде келеді ғой. Осындай ізеттілік мәселесінің ұғымы жеке адами тұрғыдағы нәрсені айтып өтіп, осы жерде жаңағы енді біз өзіміз жеткен адам, сен маған ақыл айтатын кімсің деген сыңайда болғандықтан қандай оған иә. Дүние болсын, қазіргі таңда қазақтың сын өнеріндегі кегеге бара алмауының өзі қоғамның және оның белгілі мәдениетінің әлі қалыптаспау мәселесі ғой деп есептеймін. Иә. Мақсатты дұрыс қоймаудан ғой. Иә. Біреу-біреудікіне келгенде үйдегі малының бәрін айдап келіп өз үйіне кісі барғанда бар малын далаға айдап жібереді, тоқынды қалай дейді. Міне. Бағаны адам бергі айтып жатқан ойымыздың тиянағы ма? Тиянағы осыған кептіріліп тұр. Көрдіңіз ба? Сіз өзіңізден іштеңге шығарғыңыз келмейді. Ал кісінікін қырып тастауға дайынсыз. Осыны айтып отыр. Біз өзіміздің қазақтың сол кезден ел болам деген тырысуы қадамына ден қоймайды. Бірақ орыстар жаңағы құлықтаны келіп жатса да соны әулиедей көреді. Әгі көстере деген әлекеңнен қалған немере бар еді. Сол әңгіме ғой мынау. Иә, иә. Екінші жағынан дәл осы дүние ғылыми тұрғыдан айтатын болсақ, біздің мына санамыздың мәселесі екені айдан анық. Бірақ біздің құл елдің бір дүниесі ол тұтынушы санаға айналады ғой. Ол өндіруші санаға айналады алмайды. Тек қана тұтынады. Ал өндіруші сана да өзі болады ғой. Өзі болады. Өйткені өндіретін нәрсе болғандықтан ол өзін түсінгеннен пайда болады. Өзін ести алатындығына жауап бере алатындықтан болады. Ал енді тұтынудың өзі құл секілді ғой. Біздің экономикамыз жалғыз адам ғана емес, біздің экономикамыз да тұтынушы экономика ғой. Солай ғой. Иә, иә. Импорт деген мәселесі. Импорт, иә. Біздерге өзіміздікі емес қой. Иә. Экспорт деген мәселесі бізде өте бір қиынарқы шаруа. Иә, иә. Енді тыныштық деп таба алмай жүрген жұрт тыныштық көрсе, сәтке тұрмай тыныштығынан жалыға қалатындығы қалай дейді. Бұл қай тыныштық? Бұл тыныштық деп отырғанымыз, бұл елдіктің тыныштығы, руханияттың тыныштығы. Кішкенесінен айтсақ, отбасының тыныштығы. Ал үнемі жел сөзбен, желдіртпе біреудің айтағымен жүрген адам дейді ғой, оған еш уақытта көнбейді дейді. Осы Абайдың дәл осы бір қағидасын бүгінгі былай қып қоюға да болатын секілді. Мысалы, билікте белгілі мөлшерде сынаған адамның қайыпшыл, азаматтық демократиялық қоғамның принциптері бізге керек деген адамды, зайырлы қоғам керек деген адамды, бір тым батысшыл, төл дүниені жоққа шығарушы деп, оның ішіндегі белгілі біздің бір санамызды тұралатып отқан діндегі нормаларды сынаған адамда атеист қылатын қалай деген секілді қоюға болады. Дәл осы секілді. Шындап келгенде тыныштық, қандай тыныштық, ішкі тыныштық, адамның жүрегіндегі тыныштық ұғымдар болса керек. Бірақ бәрібір де бір өйткені мына қозғалыстан сол алаңнан барып не шығады ғой. Мысалы соғыстың өзі сол ғой. Соғыс мысалы бір мемлекеттер үшін ол кәдімгі экономикалық үлкен деңгейдегі көзір. Көзір, иә. Үлкен пайда табатын көзір. Сондықтан ол тыныш болатын болса, керісінше оған нәпақа жоқ. Сондықтан шу шығарады, төлестіреді. Екінші, елді пысық билеген несі? Пысықтың бәрі кедей келетұғын несі? Бір өте ауыр сөз. Өте ауыр сөз міне. Біздің әзіргі жағдайымыз. Біздің параметріміз әзіргі қойылып тұрған. Рас, пысық билейді, пысықтар билейді сөз жоқ. Өйткені кеңес одағына тұлға керек жоқ болды. Қазірде мысалы, өзі бұл біз деп сөйлейді ғой. Өйткені ұжымдық санадан біз шығады ғой. Өзі біз деп сөйлейді, оның жеке мені жоқ, менді білмегендіктен ештеңені білмейді. Өйткені пысықтар тәрбиеледі, тарихи санасы жұтаң, жаңағы мәйек, былайша айтқанда мәйегіне жармаған дейді ме, уызына жармаған сондай бір ата анасындықта енінде қан сөлінде кемісі бар адамдарды тауып алып, өйткені оны Абайдың алғашқы
интернетте оқып жүр талай қазақ баласы дегендегі сол сол сықпыты ғой сол. Сол қазақ атқа мінді, сол қазақ аттың үстінде келе жатыр. Ал енді пысықтың бәрі кеде келетіндігі несі енді. Шындап келгенде мынау Римнің де тарихтарына жалпы әлемдегі империялардың құлап қалу, күйреп қалуындағы мәселелер енді факторлар өте көп. Негізінде жалпы Римнің құлап қалуындағы мәселесінің бәрі мына жалпы біз мына қалалық мәдениет деген нәрселерді енді қалалық дегенде ол эстетикалық тұрғыдан қарау керек оны қалалық дегенде. Мен енді кешеде біз бір постымызда жазып едік. Сонда мына ауыл деген түсініктің өзі Тофлер деген батыстың бір керемет әлемет танушысы жалпы ауыл деген біз өткен жақпен өмір сүретін адамдар дейді. Көбінде өткен жақ деген айтып отыратын. Ал енді қана заманауи шындықтарды, заманауи жетістіктерді мойындамайтын деген тұрғыдан айтатын адамдар. Сонда ондай қалыс қалып жүретін адамдар, бірақ сол қалыс қалуына шындық жасайтын адамдар. Ал енді не десеңіз де бір нәрсе айдан анық қой. Тілді де, мәдениетті де, өркениетті де ол қала жасайды. Қала жасайды. Ұйымдастырады. Ал біз өкінішке қарай қазір қалада тұрып жатқан ауылдың адамдарымыз. Ауылдың планеткасы қалада тұр. Шаһар тұрған емес, оның ішінде кезіп жүрген түсініктер, өнердегі түсініктер, саяси түсініктер бар. Сонда Римді құлатқандар ауылдан келген шаруалар екен. Шаруалардың адамдары келді. Біз шаруалар деген кезде көтердік қой біз. Иә, иә. Ойбай, сұмдық. Жаңа еңбек 10 қойдан 15 қозалған адамды көтердік. Ал ішінде келгеннің бір өтірік болатын. Сол еңбек шаруалар, шаруалар деген нәрселер, шаруалардың сосын олар деген большевиктік риториканың өзі ұғымдарының бәрі, олардың канондарының бәрі бір нені ұғымдар еді ғой. Бір шаруалардың түсінігі, алкоголизм бір шығып тұратын бір. Иә, иә. Бір аңғай бір рудажы қазірде 5 жылдық, 10 жылдық жоспарлардың бәрін қарасаң, бір большевиктік риторика бір. Лексикондар, солардың лексикондары. Адам бір мезі боласың, бір тұлғаның сөзін ести алмайсың. Тектіліктің сөзін ести алмай қарсаң, соң жөкіп, ұрсып, сол өйтіп, кеуделеп, сөйтіп отқан біз ұғымдардан әлі шыға алмай отырмыз, шындап келгенде. Ал енді кедей келетіндігі несі енді сол кедей санасы ғой. Иә, кедей санасы. Ал шындап келгенде осы сөз енді өте бір ғажап. Иә, иә. Пысық биледі. Ал пысықтың бәрі кедей келеді ғой десе, өйткені текті генезисі жоқ адам солай болады ғой енді ар мен ұят. Харизмасы жоқ адам. Қарны тоқ адам. Жаңағы анау қазақтың мобастағы жаңағы өзінің бір елдік ұғымындағы дүниесі ғой қанша сұлу болса да қойның алмарсызды. Қанша шешен болса да тауға сапа малсыз. Өйткені малсыз адам бәрібір пәреге сатылады. Осы ұғымдар ғой, сол ұғымдар қайдап келгенде де. Аш адамнан ақыл сұрама дейді ғой. Енді шындап келгенде қазіргі бүгінгі шенеуніктер отыратын болса, ол бүгінгі шенеуніктің деңгейі, ол өзінің генінің деңгейі, парасатының деңгейі, ойлауының деңгейі деп айтуымызға болады. Сол шексіз құмарлығы, иә-иә. Сол өзінің түсінігінің деңгейі деп айтуымызға болады шығар. Тоқалғатын өргелетуінің несі, кеселді еркелетуінің несі, кедейкісінің кергелетуінің несі дейді ғой енді. Өзі қарасаңыз мақалға дайын тұрған. Иә. Кедейдің кердеңінен сақта дейді ғой. Иә, кедейдің кердеңінен сақта дейді. Өзі бір сол кердеңдігі кедей қып тұрған сол кердеңдігі ғой. Кер тарту ғой, кері сөзі ғой. Иә. Сонысы мен кер тарту ғой. Нәпсісін тиіп бойын тоқтатқан кісінің жаман атанып, нәпсісін билеп мақтан қыр, пәле шығарған кісінің мықты атанып тұрғанына есі дейді. Бүгінгі бір күші бір түрлі хайпшыларға келетін секілді. Иә, иә. Нәпсісін тиған адам өзін еш шуақта көрсетпейді. Ол топырақ гүл өндіретін. Топырақ текті адам ғой. Топырақ текті адам. Ал хайп қуатындаршы, қаңбақ. Ізі жоқ, бірақ көзге көрініп жүреді. Оксфорд университетінің профессоры осы сөзден шығады. Ендігі адамзаттың жалпы прагматикалық дамуына үлкен тежеу салатын нәрсе және ол ядродан да қауіпті болатын нәрсе ол популизм дейді. Иә, популизм. Сондықтан пәле шығаратын адамның мықты аталатын тұғы несі дегеніміз осы секілді. Қазақтың шын сөзге нанбай, құлақта қоймай тыңдауға қолда тимей шын сөзге. Көрдің бе? Пәле сөзге өтірікке сүттей бар шаруа судай ақса да соны әбден естіп ұқпай тынбайтудыңдығы қалай дейді ғой. Неге сөз емес сөзге өзіңді құмарсың? Өзіңді мысалы шындап келгенде өзіміздің рухани ұстазымыз Таласбек Әсемов болып оқығам жоқ деген
махалада жалпы қазақтың Каршинский деген Украинаның саяси қайраткері бар, соның айтатын сөзі бар. Ел болу үшін әуелі публикалық кезеңдерден өту керек дейді. Полемикалық кезеңдерден кезгі нәрсені талқылаудан өту керек дейді сондай. Иә. Сосын бар бұл елдік маған ұқса. Бізде қазір елдік мәселедегі сен көтеруге тиісті бір дүниені шынымен де оксты әбден өн бойынан өтіп қамырық қанатқызған сөз ғой. Сен бір нәрсе жазасың, жылдап жазасың, айлап жазасың. Сосын енді күтесің. Одан кейін. Алда елден тырс еткен үн жоқ. Жаңа белгілі қазақ қоғамы жаңа мақтаға су сорып тұрған мақтадай сорып алады, үнсіз қабарып тұра береді дейді. Кері реакция жоқ мысалы. Алда есесіне біреудің бір түкке тұрғысы бір дүниесі у шу боп, ақ шаң боп кетеді. Неге? Деген сұрақты қойып отыр. Абайдікі де дәл осы сұрақ. Иә, иә. Біздің себебі біздің бар ғой, рухани мәнісіміз өте құлдырады. Табанға түсті. Жақсыны қабылдайтын қуат қалған жоқ. Жаңа иммунитетінен әптен айырылған адам аурушаң болады ғой. Бүкіл ауру соған үйіреді. Үйір болған сияқты. Мына сияқты дәл сол сияқты жақсыны қабылдайтындай бізде иммунитет қалған жоқ. Тоздырдық. Дінді тоздырдық. Тілді тоздырдық. Руханиятты тоздырдық. Сынымыз жоқ. Сынды қабылдайтын жаңа зиялы дегеннің түрі анау. Шаптығып шыға келетін. Сен кімсің деп. Діншілдің түрі анау. Екі айланса тозақпен Құдаймен қорқытып айғайлап жатқан. Тілді көтеретін адамның түрі мынау, баласы өзінің шығармасын оқымай отырған. Қазақша білмейтін. Сондықтан да жаңағы жақсы нәрселер білеміз ба? Еш уақыт оларға сынбейді. Ауада атмосферада қалықтап тұра береді. Оған қарсылық күте алмайсың. Себебі мынау қарсылық беретіндей, мынау қатты болу керек. Жоқ, ол жоқ. Ал жаман нәрсе ше? Оған жабыса береді, жабыса береді. Сосын ол жаңа жарқырап көрінетін сияқты сезілетін сол. Себебі біздің санамыз өзі соған бейімделіп болды. Телеарнамыз қараңыз. Адамды жынды қылатын 8 телеарна тұр әзір. Бірақ ғылымға үйрететін бір телеарна жоқ. Министрліктердің жағдайын қараңыз әне. Елге оң сөз сөйлейтін бір министр бар ма? Айтыңызшы. Иә. Әр салада, әр саланың министрлігінде айтамыз. Шындап келгенде де сәке еркін пікір салысып азаматты қойыңды айтқаның үшін алғыс. Қалай болғанда да бұл 23 қой дейме? 23 сұрақ болу керек. 21 сұрақ. Қалай болғанда да бұл 21 сұрақ Абайдың өз жауабын білетін сұрақ. Өз жауабын білетін. Өз жауабын білетін сұрақ, өз жүрегіне төрелеткен сұрақ. Бұл 21 сұрақ қазақтың ең бір талмау тұсындағы сұрақ қой деп есептеймін. Бұл 21 сұрақтың да өң бедері түсі ішіндегі мәні әлі өзгерген жоқ қой деп есептеймін әлі. Сол 21 сұрақты да біз осыны дәл бүгінгі қазақтың шенеунігіне де сізбен біз өзімізге де қойып, өзімізше соған жауап берген бойымызға сіңіретін сұрақтар ғой. Сыңай танытқан түріміз бар. Құрметті көрермен қауым, сәке кеп, еркін пікір салысқаныңызға көп-көп рахмет. Мына күнделікті айтатын сөзімізбен осы бағдарламамызды тәмамдамамыз келеді. Әр қазақ баласының сүйген Алла, сүйінген әділет, қорқынышты надандық, қорғайтын азаттық, ауруы Абай болу керек деген сөзбен аяқтағымыз келеді. Себебі бізге жанымыздағы, рухымыздағы кірді, дақты, мүгедектікті көрсетіп тұрған Абайдың сөзі ғана. Бұл белгілі бір рухани бар, кәдімгідей бір кардиограмма секілді жанымыздағы дертті көрсетіп тұрған. Ол дертті көрсететін ешқандай технология жоқ қазір. Бүйрек пен сирақтың дертін көрсетер, бірақ рухымыздың дертін көрсететін дүние жоқ. Сондықтан бұл бізге белгілі бір ренген сәулесі секілді адам. Соның алдында 21 індеттің, жанымыздағы 21 дерттің диагнозын, ауруын, сұрағын көрсетіп отырған Абайды көріп отырмыз. Бұған әрбір 21 сұраққа 21-ші ғасырдағы әр қазақ өзі жауап іздеуге тиіс қой деп есептеймін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.